Армысыздар, қадыр мен достар, бұл мен Ермұхамед Мәулен. Коронавирусқа байланысты осындай бір кішігірім халыққа ақпарат беретін бір видео түсіргенді жөн санап отырмын. Коронавирус деді қазір бүкіл әлемді шарпып кеткендігі түсінікті, одан қалай қорғану керек. Жалпы оның жалпы халықтық бүкіл елдің ішіне тарап кетпеуіне қалай алдын алу керек деген сияқты мәселеге тоқталайық және жалпы әлемде қазіргі күні бұл індетпен қалай күресіп жатыр? Әлемнің өзге мемлекеттерінде не оқиғалар орын алып жатыр? Осыған тоқталып өтсек, мінекей мынандай маскалерді киіп жүргеніңіз әрине абзал және мынандай арнайы қолғаптар бар, қап-қара. Оны да тағып жүрсеңіздер, жалпы қол арқылы өте көп жұғады екен бұл коронавирус. Ауа арқылы және осы қол арқылы. Өйткені көп нәрсені ұстайсыздар, содан ол микробтар ауызға түседі дегендей, басқа жерге түседі, көзге де түсуі мүмкін, осы арқылы ол ішке кіреді. Бұл өте қауіпті болуы мүмкін, сондықтан да қолды қайта-қайта жуып, осындай керек кезінде қалаға көшеге шыққан кезде шықпауға тырысу керек әрине. Бірақ енді амал жоқ шыққан кезде осындай қолғаптар киіп жүргендеріңіз абзал. Сонымен бүгін кішігірім бір шолу жасағым келіп отыр. Барлығымыз енді түсінікті карантинде жатырмыз. Сондықтан да құры жатқанша осылай ақпараттарды беріп отырайын деп шештім. Қазақстанда тура қазір 53 коронавирус жұқтырған адам бар. Ресми факт. Оның 28-і Нұр-Сұлтан қаласында, 22-сі Алматы қаласында, Қарағанды қаласынан осы күні кеше ғана білесіздер 2 оқиға тіркелді, 2 адам. Және осы бүгін 21 наурыз күні 1 адам Алматы облысы деп жазылды. Басында Талдықорған деп ақпарат берілген, сөйтсе ол Алматы облысы, өйткені ол Қарасай ауданы. Былайша айтқанда Қаскелеңнің ар жақ бер жағы. Бұл енді әрине өкінішті жағдай, Алматыда көбейіп бара жатқаны. Енді соған байланысты мен бүгін енді айтатын болсам, елімізден тыс жерлерге назар салайық. Бұл бірінші кезекте Италия мемлекетін аламыз. Италия бірінші орынға шықты, Қытайды басып өзді. Яғни 47 мың адам жалпы қазір науқас және оның 4 мыңнан астамы. Дәлірек айтқанда 4032 адам көз жұмды. Бір күнде 400 адам қайтыс болды. Осыдан 1-2 күн бұрын коронавирус бойынша өте ауыр қайғылы жағдай орын алды. Италиядағы қазір жағдайды айтып жеткізу өте қиын. Неге дәл Италияда көп деген мәселе туындайды? Әлбетте, Италияға өзі туризмін тоқтатпады. Неаполь, Флоренция, Венеция сияқты қалаларында кафелер жұмыс істей берді. Ол жаққа Қытайдың инвесторлары көп келеді білесіздер. Мысалға атақты Милан футбол клубын қытайлықтар басқаратындығын білесіздер. Сондықтан осылай мән бермеді. Ақпараттың сан алуан түрлілігі, оған адамдардың сенбеуі, осыдан бәленің барлығы басталды. Қазір Италиядағы жағдайды айтып жеткізу мүмкін емес. Сондықтан одан бөлек Иранда өте көп жағдай тіркелген. Біз Қазақстанның жағына ойысатын болсақ, әлбетте Ресей туралы айтпай кету қиын болады. Ресейде 253-ке жеткен және бір адам науқас көз жұмып кетіпті. Қырғызстан өте жақын мемлекеттердің бірі. Бұл елде коронавирус жұқтырғандардың саны көп емес, бірақ 12-ге жетті деген ресми ақпарат бар. Сондықтан да Қырғызстанмен шектесетін Алматы облысының кейбір жерлері және Жамбыл облысының әсіресе Тараз қаласындағы адамдарға өте сақ болуларыңызды сұраймыз. Өйткені әзірге Таразда тіркелген жоқ, бірақ карантинде жатқан адамдар бар деседі. Кейбір ақпараттарға сенетін болсақ, әрине бұл нақты ақпарат емес. Сондықтан да Қырғызстанмен шектесетін жерлерде, Қырғызстанмен тауар алмасу, базар осы жағын кішкене байқасаңыздар екен деген тілек бар. Одан бөлік қазір мынау азық түлік мәселесіне де келіп тоқталамыз. Өйткені көп азық түлік біз Шымкенттен, Ташкенттен, Өзбекстаннан, жан жақтан келетіні бар. Оны да қатты талғаммен алуларыңызды және топырлатып, ажиотаж жасап, дүкенге барып бүкіл продуктын сатып алудың ешқандай да қажеті жоқ. Бұл коронавирус басқа індет, коронавирус емес. Аштықтан өлейін деп жатқан сияқты адамдар кейде Магнумның ішінде, ірі сауда дүкендерінің ішінде осындай бір дұрыс емес нәрсе жасап жатыр. Одан да арылатын кез жетті деп есептеймін. Сондықтан да азық түлікті топырлатып алудың ешқандай да қажеті жоқ. Қадірмен ағайын. Одан кейінгі екінші мәселе бұл
Түркиядағы жағдай, Түркияда біздің Қазақстанның көптеген студенттері бар, олар шетелде жүргендеріне біраз болған, енді Қазақстанға қайта алмай жатыр, қайтуға тырысуда. Мысалға, Түркияда тіркелген жағдай 670 науқас бар, коронавирус жұқтырған. 676 адам көз жұмды. Бүгін де Түркиядағы менің жақын достарымның бірі ақпаратты беріп отыр. Ол жақта да жағдай қиындап бара жатқан сияқты. Бірақ Қазақстанда кеше осы коронавирусқа күреске байланысты Болат Өтемұратов, Қазақстан теннис федерациясы президенті Тимур Асқарұлы Құлыбаев, білесіздер, ұлттық олимпиадалық комитеттің төрағасы, енді былай да бизнесмендер, олигарх кісілер, Қайрат Боранбаев, Қайрат футбол клубының басшысы, осы кісілер 1 миллион доллардан, яғни жәрдемақы беретін болды. Сондықтан да ол кісілерге алғыс айтамыз, енді олардың қатарына өзге де біздің қалталы азаматтар қосылады деген ойдамыз. Және осындай бір кісі Шымкентте де бір шама ақша бөлгенін естідік. Нақты ақпарат жоқ, енді кейіннен айта жатармыз ол туралы да. Ондай адамдардың жақсылықтарын айтуымыз керек. Қазақстанға кіру шектелді, ешкім шыға алмайды, ешкім кіре алмайды деген ақпараттар болған, бірақ ол қазір рас емес. Мысалға Скат әуе компаниясы Шымкент, Стамбул, Ақтау, Мәскеу сияқты бағыттарда шетелге, яғни рейстер жасайтын болады. Сондықтан да шұғыл жұмысы бар, оқуы бар азаматтар болатын болса, Скат әуе компаниясы арқылы Стамбулға немесе Ақтауға ұшып бар, бұдан ары қарай Америкаға, Латын Америкасына, Еуропаға кез келген жеріне барса болады деп ойлаймыз. Мінекей осындай жағдай. Сонымен қатар еліміздің бас санитары деп жүрген Жандарбек Бекшин қызметінен кетті, оның орнына Айжан Есмағамбетова тағайындалды. Бұл кісі туралы аса қатты ешқандай айтылатындай ақпарат жоқ. Келгеннен кейін оның жұмысы қалай болатындығын біз алдағы уақытта көре жатармыз міндетті түрде. Содан кейін жалпы айтқанда бұл коронавирустан қалай құтылуға болады? Ең бастысы ғалымдардың бүкіл әлемдік осы коронавирусқа байланысты күресіп жатқан адамдардың, дәрігерлердің айтуы бойынша ең дұрысы бұл карантинде жату, оқшауланып жату, ешкіммен байланысқа түспеу, далаға шықпау. Енді қатты қажеттілік болған кезде ғана жаңа дүкенге осылай киіммен дайындалып барған дұрыс. Жаңа қолдарыңызға шашатын спрейді шашып, спиртті пайдаланып көп жағдайда баруға тура келеді. Ақштың университеті Вашингтон қаласындағы 45 ерікті адамға күніге вакцина салып, укол салып, яғни қазір зерттеп жатыр екен, жақын арада табуға болады депті. Яғни. Сонымен қатар Жапонияда Авиган деген дәрі шыққан, бұл дәрі арқылы коронавирусқа шалдыққан адамдарды емдеп жатыр. Қытайда да бұл дәріге тағы да бір қосымша ойланып табылған және коронавирусқа коронавирус жұқтырған адамдардың ыстығын түсіреді, кішкене температурасын түсіріп, біразға дейін жақсы жағдай береді, бірақ ол уақытша екен. Мінекей осындай дәрі-дәрмектер шығып жатыр. Израильде бір дәрігер мен ойлап таптым деген, Канадада да дәл солай. Үндістанда 4 бірдей дәрі ойлап табылған, сол 4-дің реакцияға түскен кезде коронавирустан айыға болады деген сияқты нәрселер шығыпты. Енді ол міндетті түрде әлемдік дәрігерлер, ғалымдар жалпы коронавирусқа қарсы вакцина ойлап табатындығы түсінікті. Біз сол күнді асыға күтеміз. Бүкіл әлем, әсіресе мына Еуропа халқы қатты күтіп отыр, өйткені Италия мен Испания қазір өте қатты қиын жағдайда тұр десек болады. Өйткені Испанияда 1000-ға жуық адам көз жұмып кетті. Мінекей. Сонымен қатар, қадыр мен дағайын, мен сіздерге айтатын болсам, мына WhatsApp желісінде тарап жүрген көп деген фейк ақпараттар бар. Мысалға, көшеде құлап қалған адамдар, бір әйел құлап қалды дейді, мысалға. Ондай ақпараттардың барлығы ол коронавирустан емес, ол жеке адам өзгеде оқиғалар болып жатыр. Күнделікті троллейбус қақып кеткен жағдай болған, соны көпшілік адам видеоға түсіріп коронавирустан, мінекей адамдар көшеде өліп жатыр деп паника жасау, ажиотаж тудырту бұл дұрыс нәрсе емес. Оны өзінше пайдаланатын, сол рассылка арқылы ақша табатын адамдар бар, солардың жетегінде кетпеңіздер. Мысалға, жаңағы түнгі сағат 3-те осындай нәрсе болады екен, барлығымыз осы топтарға жіберейік, бәріміз дұғада болайық, немесе
Басқа да жаңағы мына көшелердің барлығы жабық екен. Бұл көшелермен жүрмеңіздер деген сияқты. Мына кафелерге бармаңыздар деген сияқты ақпараттардың ешқайсысы да рас емес. Мен былайша айтқанда WhatsApp-та тарап жүрген ақпараттардың жаңағы әрі-бері таралатын рассылкалардың шамамен 80-85% түгелдей фейк, яғни жалған ақпарат екендігіне көз жеткіздім. Сондықтан да ондай ақпараттарды көрсеңіздер, оқысаңыздар, оны ары қарай басқа топтарға жіберу негізі маңызды емес. Мінекей. Сонымен қатар менің журналист достарымның айтуы бойынша Алматы облысында қазір өте қиын жағдай. Адамдар карантинге жабылған, қала түгел оқшауланған, блокпосттар қойылды 27-ге жоқ. Олардан шығуға болмайды, кіруге де болмайды. Бірақ сонда да қазақтар, өзіміздің ағайындар содан қашып шығып, басқа да жолдармен кетіп, енді кім біледі, құдай біледі, ауру таратқанда болуы мүмкін. Қазір мысалға Қарасай ауданы, яғни Қаскелеңге шығып кеткен қаланың сыртына ауру, енді Алматы облысындағы жағдай не болатындығы қазір түсініксіз. Сондықтан да сабыр керек, ешқандай жұмысқа асықпаңыздар. Оның үстіне банктердің барлығы қазір телефон арқылы хабарласып, кредиттеріңізді 2 айға дейін шегереміз деген сияқты ақпараттар айтуда. Одан кейін Олимп және Дивера деген медициналық орталықтар бар бүкіл қалаларда. Сол қалалар, сол медициналық орталықтарға барсаңыздар, клиникаларға коронавирусқа тексерілуге болады. Мен қызуым көтеріліп тұрмын, болмаса жөтеліп жатырмын деген сияқты осы симптомдарды байқасаңыздар, олар сіздерге тегін тексеріп беріп, шамамен 2 күннен кейін жауабын айтатындай жағдайға жетіп жатыр. Бұл енді әлі көптеген қалаларда жоқ шығар. Мынау Астана, Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында мұндай орталықтар бар. Мінекей, қадірмен достар, әзірге той-томалақ жиындарды жасамай тұрыңыздар. Әсіресе бұл оңтүстіктің адамдарына айтылады. Осындай іс-шаралардан аулақ болайық. Кішкене бір айға жуық шыдасақ, тіпті 2-3 аптадан кейін бұл індеттің беті бері қарап, кішкене таусылатын шығар, тоқтайтын шығар деген ойдамыз. Өйткені бұл коронавирус індетінен дәрі-дәрмекті жақсы пайдаланып, дер кезінде емделсе, жазылып кетуге болады. Мысалға, атақты футболшы болған Арсеналдың бас бапкері Микель Артета коронавирусты шалдыққан, жұқтырғаны ресми түрде мәлімделді және шамамен 2 аптаның ішінде ол жазылып та кетті. Ал енді қазір осы видеомның соңында мен сіздерге Америкада тұратын Бибол деген қазақ бауырымыздың жасаған бейнеролигі, яғни бір әйел кісі түсірген коронавирусқа шалдыққан өзін өзі, соны қазақша субтитр қойған екен. Сол видеоны көре кетіңіздер. Ал мен осылай коронавирусқа байланысты қызықты оқиғалар, ақпараттар болса сіздермен міндетті түрде бөлісіп отыратын боламын. Аман есен болайық, қадірменді ағайын. If anyone is thinking of taking any chances, just take a look at me. I'm in the intensive care unit. I can't breathe without this. They've had to sew that into my artery. I've got cannula. Another cannula and a catheter. I'm actually 10 times better right now than what I was before. I don't even know, I've lost count of the days. If anyone still smokes, put the cigarettes down, because I'm telling you now, you need your fucking lungs. And please, none of you take any chances. I mean it, because if it gets really bad,
then you're going to end up here. Okay? Thank you for all your lovely messages. I really appreciate it. And my body is fighting this. I've not seen Richard, I've not seen the girls since Friday. And I'm just going to fight this. So once again, don't take any chances.